Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 2024 жылдың 17 қыркүйектегі нөмірі 11 қаулысына сәйкес 11 жасқа толған қыз балалар жоспарлы екпеден өтеді. Сондай-ақ 12 мен 13 жас аралығындағы қыздарды қоса алғанда толықтыру иммундау жүргізіледі. Бұл маңызды шара елімізде қауіпті инфекцияның таралуын азайту және онкологиялық аурулардың қаупін азайтуға арналған. Қазіргі уақытта иммундау аясында 26 қыркүйектен бастап тиісті жастағы оқушы қыздарға облыс көлемінде екпе салынуда. Оның бірі 11 жастағы онколог дәрігердің қызы да екпе алды. Сегодня моя дочь получила прививку от ВПЧ. Бүгін менің қызым жатыр мойны 11-ның негізгі себебі болып табылатын адам папиллома вирусына қарсы жалпы ұлттық вакцина, яғни егу алды. Яғни менің кенже қызым бұл шараға қатысып отыр. Себебі қыркүйек айының ортасында Қазақстанда жатыр мойны 11-ның негізгі себебі болып табылатын адам папиллома вирусына қарсы жалпы ұлттық балаларға вакцина егу басталды. Бұл 11 мен 13 жастағы қыздарға арналған. Бұл негізінде үлкен жетістік деп ойлаймын. Себебі Қазақстан бұған қанша жыл дайындалды. Ең алғаш рет бұл вакцина 2014 жылы басталды. Ол уақытта 11 мың қыз балаларына салынды екпе. Міне бүгінге дейін ол қыздар өздерін жақсы сезінуде. Вакцинация ата-анасын немесе заңды өкілдерінің хабардар етілген келісімін алғаннан кейін және дәрігердің жіті тексеруінен кейін ғана мектептер мен емханалардың медициналық егу кабинеттерінде жүргізіледі. Бүгінгі өте маңызды іс-шара өтіп жатыр. Өздеріңіз көрдіңіздер, бас онколог өзінің қыз баласын жаңағы адам папиллома вирусына қарсы екпеге алып келіп, жаңағы өзінің жаңағы осы іс тәжірибеде бұл вакцинаның маңыздылығын көрсетіп жатыр. Енді қыркүйек айының ортасында Қазақстанда жатыр мойны обырының ең негізгі себебі болып табылатын жаңағы адам папиллома вирусына қарсы жаңағы осы Қазақстанымызда вакцина егу басталды. Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігердің 2024 жылғы 17 қыркүйегіндегі 11 қаулысына сәйкес жоспарлы түрде 11 жаста қыз балалар егіледі. Ал сондай-ақ жаңағы 12-13 жас аралығындағы қыздарды қоса алғанда ол қыз балаларды толықтыра иммундау жүргізіледі. Енді бүгінгі таңда біздің облысымызға осы іс-шараны атқару барысында 26 қыркүйектен басталып, біздің жаңағы қыз балаларды жоспарлы түрде 11 жастағы және 12 жастағы толықтыру иммундау аясында 26 қыркүйектен бастап егу басталды. Адам папиллома вирусына қарсы сол шара бойынша біздің облысымызға жаңағы бұл республикалық бюджеттен бөлінген қаражат бойынша 4700 вакцина алынып келінді. Ол жаңағы бірінші компонентті қамту бойынша. Енді біздің осы облыстағы жаңағы жоспарлы егу бойынша 11 жастағы қыз балаларды қамту аясында жоспарланған 4791 қыз бала жоспарланып отыр. Бүгінгі таңға дейін біз осы департамент жаңағы күнделікті осы адам папиллома вирусына жаңағы вакцинаға қарсы егу бойынша қамту бойынша мониторинг жүргізіліп отырады. Сол мониторингтің нәтижелері бойынша бүгінгі жаңағы ақпарат бойынша 1164 қыз бала егілді. Соның жаңағы 901 қыз бала жаңағы жоспарлы 11 жаста қыз бала егілді, ал қалған жаңағы 164 қыз бала жаңағы 10-12 аралығында толықтыру иммундау аясында. Бүгінгі таңда адам папиллома вирусына қарсы вакцинасы әлемнің 135 елінде 2006 жылдан бері қолданылуда. Әйелдер арасында адам папиллома вирусын таралуы бірнеше елдерде вакцинацияның арқасында 90%-ға төмендейді. Облыс көлемінде 4791-ге жуық қыз балаларды егу жоспарланған. Камила Нартова, Андрей Асачи, Алишер Абилов, ТВК6 телеарнасы.